Менің есім Утеп Ерлан. Атырау облысы Индер ауданының тумасымын. Сол жерде парадзюдомен 19 жылы ең басында бастап айналыстым. Соны Рашып Нариман деген бапкерім шақырып, ең бірінші Қызылорда қаласына турнир қатысты. Халықаралық үлкен турнир болды. Сонда 3-ші орын алып, соңына ұлттық құрамаға шақырып, Азия чемпионатына қатыстық. Ұлттық құрамамен бірге. Сол 100 килограммда күресем, Азия чемпионатында жекелей сында қола медаль алғам. Сосын командалық сайыс болды, онда Стенка деп айтылады. Сол командалық сайыста жігіттермен бірге алғаш рет Қазақстанда чемпионат атандық. Бірінші орын алып, халықаралық дәрежеде спорт шеберінің атағын алып. Сол қазір ұлттық құраманың мүшесімін. Бұйырса енді олимпиада ойындарына лицензия алуға тырысып жатыр. Соған дайындалып жатыр. Англияда жарыс күтіп тұр, соған барамыз бұйырса. Көзім көретін кезде енді игровой спорттармен жақсы айналысқам. Студент кезімде, көзім дейтін студент кезінде басталды, сол бірінші курстан бастап. Слоение сетчатки дейтін диагноз қойды басында. Сол бір күннен бастап көрмей қалды. Артынан глазное давление дейді, глаукома. Сол болып, сол асқынып кетті де, операция не жасаған көмектеспеді соған. Бір көзім мүлде көрмейді, бір көзім кішкене жарық көреді. Енді 10 жылдай үйде болдым ғой, отбасын құрдым, сол үйде болдым. Содан кейін келдім ғой спортқа. Көзі көрмей үйде жатқасын, әр нәрсені ойлайсың ғой, өмірде жолын тапқым келеді. Сол мен өзім спортты өте жанкүйермін да. Рио олимпиадасына қатысқан соң, спарадзюдон алғашқы жол салған деуге болады. Сол Сариев Анвар жол салған, осы Рио олимпиадасына қатысып. Сол көргенбіз да, осындай спорт бар екен. Ол кезде білмейміз ғой біз. Осындай спорт бар екен, көзі көрмейтіндердің күресі деп. Сол мотивация берді, осылай шығуға болады екен ғой, біз сияқты балдар жүр екен ғой деп. Үш қызым бар қазір, Аллаға шүкір. Үйде әйелім бар, әкем бар, бауырларым бар, Аллаға шүкір. Үлкен отбасы, 4-1 бауырым бар. Біздер қазір Алматы қаласында олимпиада дайындау орталығында, осы жерде оқу жаттығу жиынындамыз. Бұйырса алдағы Англияда өтетін лицензионный жарысқа дайындық үстіндеміз. Есімім Қиям Жанас Қарақожаұлы, Қазақстан Республикасының парадзюдо күресінің бас жаттықтырушысымын. Бұл қызметті 2018 жылдың ақпан айынан бері атқарып келе жатырмын. Утеп Ерлан 2019 жылдан бастап парадзюдо күресімен айналысады. Сол жылдан бастап жаңа жақсы нәтиже көрсете бастады. Халықаралық турнирлерде жүлдегер атанды, Қазақстан Республикасының чемпионатында, паралимпиада ойындарында жүлдегер атанды. Және Азия чемпионатында қола жүлдегер болды. Сол Азия чемпионатында командалық есепте командамен бірге чемпион атанды. Қазіргі таңда Ерланның паралимпиада ойындарына күресуіне мүмкіндігі бар. Өйткені паралимпиада ойындарына 12 спортшы қатысса, әр салмақта. Сол 12 спортшының екеуі көзі көрмейтін жаңа БА1 категориясында болу керек. Ерлан БА1 категориясында жатады. Мен қазіргі енді жастарға, жасөспірім спортшыларға бәріне мемлекет үлкен жағдай жасап отыр. Қазір спорт мектептері, неше түрлі алаңдар бәрі бар ғой. Сол ең бастысы сол еңбекқорлық. Жалпы спортшы еңбектену керек. Енді басқа да жұмыс түрлерінде еңбектенсең ғана жемісін жейсің ғой. Сол секілді спортта да көбірек еңбектену керек. Және оны біздің осы параспортшылар дәлелдеп келе жатыр.